Алматылық Айдана Қабдылова әлеуметтік желіде танымал. Ол шетелдік кинофильмдердің саундтрегі мен белгілі әуендерін домбырамен орындайды. Оның бейне түсірілімдерін қысқа мерзім ішінде миллиондаған адам көреді. Тіпті өзге елдің азаматтары домбыраға тапсырыс беріп, үйренуге ынта білдіріпті. Айдана мұның бәрін ұлттық аспапты кеңінен насихаттау мақсатында қолға алдым дейді. Жапон анимесі домбырада осылай естіледі. Айдана естпілгелі қолынан домбырасын тастаған емес. Атанасы оны қарсылығына қарамай 6 жасында музыка мектебіне беріпті. Бір кездері тіпті оқуды тастап кеткісі келген. Кейіннен музыкалық колледжді, одан соң консерваторияны домбыра мамандығы бойынша бітіріп шығады. Ал қазір тіпті домбырасыз өмірін елестете алмайды. Осы кезге дейін мен негізі домбыраны тек өзім үшін ойнағанмын. Андай блогер болу, тиктокер болу деген мақсатым болған жоқ. Бір-екі видеомды әлеуметтік желіге салдым. Олар енді бір-екі үш күнде үлкен көрсетілім жинады. Одан кейін менің шабытым оянып, былайша айтқанда, екінші тынысым ашылды. Айдана әлеуметтік желедегі бүкіл аудитория домбыраның үнін естісе екен дейді. Тіпті оның репертуарында футболдан әлем чемпионатының ашылу салтанатында айтылған әннің музыкасы да бар. Өзі де футболды жақсы көреді. Ол қазақтың күйлерімен қатар шетелдің заманауи музыкасын айна қатесіз домбырада ойнайды. Кәсіби музыкант жастар арасында домбыраны насихаттаудың бірден бір жолы осы дейді. Мен өзімнің миссиямды ұқтым. Осы біздің еліміздің жастарына домбыраға деген қызығушылықтарын, махаббаттарын ояту. Біздің жастарымыз нені жақсы көреді? Олар шетелдік контентті жақсы көреді. Сол себепті мен шетелдердің саундтректерін, фильмдерін, әндерін осы біздің қара домбырамызға салып ойнап жүрмін. Айдана осы істі қолға алғанда ұлттық аспапты қазақ жастарына үйреткісі келген. Домбыраға шетелдіктердің де ынтасы арта түскен. Оның оқырмандарының арасында Корея, АҚШ, Германия, Түркия сияқты елдердің азаматтары бар. Олардың бір қатарына онлайн сабақ береді. Сондай-ақ осындағы балаларға ұстаздық етеді. Тіпті жуырда Айдана Стамбулда жеке концерт беруді жоспарлап отыр. Қырлығаш Қайпекова, Радик Жакупов, хабар 24, Алматыдан.